Биткоин деген өте сондай анонимді ақша деген сондай бір заблуждение бар. Біріншіден, биткоин бұл ақша емес, екіншіден, ол жерде толық анонимность жоқ. Оны не үшін анонимді деп атайды? Себебі қандай да бір биткоин кошелекті ешқандай документтерсіз, ешқандай проблемасыз ашуға болады. Сіз сол шотты ашқан кезде сізге қандай да бір адрес біледі. Мысалға біз Каспий Голд қолданатын болсақ, біздің телефон номеріміз Каспий Голдтың адресі. Бірақ Каспий Голдты ашу үшін бізге банкке бару керек, документ немесе онлайн арқылы бетің сканерлейсің. Сондай неше түрлі фигнялар бар. Ал биткоинда оның ешқайсысы жоқ. Сондықтан біз оны анонимді түрде ашуымызға болады. Бірақ барлығы анонимді деген сөз емес. Мысалға біздің осындай адресіміз бар. Бұны біз тағы бір басқа адамға ақша жіберетін болсақ, оның адресіне биткоиннің сетінде біздің осы адрестен мына адреске жіберген ақпаратымыз туралы бүкіл данныйлар сақталып тұрады. Және ең қызығы, ол ақпаратты интернетке кіре алатын кез келген адам біле алады деген сөз. Не только ол ақпараттар. Мына адресті егер білетін болса, бұл шотта қанша ақша бар, ол қайда жіберді, ол шотқа қайдан ақша түсті, бізге ақша жіберген адамға ақша қайдан түсті, қысқасы бесконечный түрде солай кете беруге болады. Қазіргі кезде арнайы спецслужбалар бар, әлемдік деңгейде. Олар биткоин арқылы мошенничествомен айналысатындар бар. Сондай жағдайда олар не істейді? Қандай да бір адресті алады, қарайды. Окей, осы адреске қандай да бір наркоторговецтерге тиісті. Ал егер жаңа айтқандай бүкіл транзакция биткоиннің сетінде прозрачный, кез келген адам көре алады. Енді осы адрес көптеген арнайы органдарда, полицияда қара тізімге енеді. Случайным образом осы адрестен сіздің шотыңызға біреу ақша жіберетін болса, не дай бог, онда сізде және мына адрес сіздікі екені қандай да бір жерде белгілі болатын болса, арнайы органдардан сізге вопрос туындайды. Жолыңыз болатын болса, құтылып кетуіңіз мүмкін, жолыңыз болмаса, лишний проблема әкеледі. Неге? Себебі мына адрес қандай да бір наркоторговецтерге тиісті. Неғып ол саған мына ақшаны биткоинді жіберді? Ақша немес, активті. Немесе сен неғып мынаған жібердің деген секілді. Сондықтан мына анонимді деп айтатындардікі толығымен дұрыс емес, осындай ограничениені ескеру керек. Әрине, мынандай барлығы прозрачный емес, толығымен анонимді саналатын Monero және Zcash деген сондай проектлер бар, ол туралы жеке айтуға болады. Яғни екі заблуждениені айттық. Бұл толығымен анонимді емес және бұл жерде бұл ешқандай ақша емес. Бұның курсы қатты құбылып тұрады. Тек қана бұлай актив ретінде қарастыруға болады. Бірақ енді экономикада кейбір түсініктерде ақшаға, яғни теңге валютаға айырбастауға болатын кез келген зат бұл ақша болып есептелінеді. Сол көзқараспен алатын болсақ, биткоинді ақша деуге болады, этериумды ақша, үй ақша, мысалға телефон ақша деген секілді. Немесе мал бәрі ақша болып есептелінеді. Әрине, ол басқа көзқарас. Біз общий көзқараста алып тұрмыз.